Ақжайық телеарнасына 60 жылы. 1964 жылдың 26 қыркүйегінде Орал телестудиясының тұңғыш хабары эфирге жол тартқан еді. Содан бері телеарна аймақтың тыныс тірлігін, береке бірлігін ақпараттық шығарылым мен мазмұнды хабарларға арқау етіп келеді. Бүгін мерейтойға орай бірқатар іс-шаралар ұйымдастырылды. Ақжайықтың айнасы телеарнамызға 60 жыл. Айтулы дата ауқымды мерекелік шаралармен айшықталуда. Студия алдында ашынған киіз үй тігіліп, аға буынға құрмет көрсетілуде. Әр жылдары телеарнада еңбек еткен әріптестерімізде тойдуманнан қалыс қалмай, арнайы құттықтауға да келген. Телеарна алды бүгін арқа жарқа, қуанышқа ортақтасып келген жұртшылықтың қарасы қалың. Арасында әр жылдары қызмет еткен ардагерлер мен журналистер, түрлі мекеме кәсіпорындар мен қоғамдық ұйым өкілдері бар. Бәрінің көңілінен бүгін жылылық сезіледі. Өйткені телеарна талай тағдырды тоғыстырған тағылым орны. 60 жылдық мерейтойы бұл арнаның жаңа адымын ашуға, жаңа тыныс береді деп ойлаймын. Енді мен өзім осы телеарнада жұмыс жасаған бәлімге үшін мақтаныш тұтамын, мақтанып келемін және де мақтана беремін. Өйткені менен бұрын телевизия саласына көп алыстаған жоқпын деп ойлаймын. Қазір көрермен категориясына өтсем де мен кәсіби көрерменмін. Сондықтан былтырғыдан алған кезде мен өзімнің сүйікті арнамның әрбір қадамына қуанамын және де мен ойлаймын, алар биік әлде биік қой деп. Мерекеге арналған салтанатта жиналғандарды арна басшысы құттықтап, ілтипатын білдірді. Телевизия саласында ұзақ еңбек еткен ардагерлерге алғыс хаттар мен мерейтойлық медальдар табысталды. Баян Ғойдоллаұлын арна академигі десе де болады. Ол осы салаға ғұмырының 33 жылын арнап, бірнеше буын тілшілерді тәрбиелеуге атсалысты. Бағыт беруге, ақыл кеңес беруге өмірлік тәжірибені енді аяған жоқым. Әрине, оларды тек қана жұмыс бабында ғана сынға алып, былай жалпы демеп жіберсем, артынан соңынан керемет-керемет қазір де істеп жатыр олар. Ал көпшілігі басқа осы арналарда, республикада, Астанада істеп жатыр. Шынын айту керек, бүгінде тек қана облыстық арна деп айту жеткіліксіз. Өйткені біздің арнаулы сайтта, YouTube каналдарда осы хабарларымызды екінің бірі деп көріп отыр. Бұл күні ұжымда түрлі мемлекеттік мекеменің өкілдері де құттықтай келді. Жиында олар қызметкерлерге марапатын тапсырып, алғыстарын білдірді. Телеарна құрылғалы бері аймақтың тыныс тірлігін, береке бірлігін ақпараттық шығарылым мен мазмұнды бағдарламаларға арқау етіп келеді. Өнегелі мәдени барлық шаралардың басқасында осы бұқара халыққа жеткізуде алдына жан салмай, алдыңғы кезекте шын ниетпен біздің Ақжайық арнасы үнемі қолдап жүреді. Бұқараға қадыр орталығының барлық жаңалығын жеткізуде сол үшін шынайы ризамыз. Әріптестердің барлығында бүгінгі атаулы күнмен, туған күндерімен шын жүректен құттықтаймын. Біздің ауданда қайбір жақсылығымыз болмасын, үнемі жақсылығымыздың жақсысы болып, жариялап, көпшілікке жеткізіп келе жатыр. Қандай материал ұсынсақ та өңдеп, әдемілеп эфирге береді. Журналистер де өте бізбен тығыз қарым-қатынаста. Рухани бағытта жасап келе жатқан жұмыстарына үлкен сәттілік тілейміз, шығармашылық ұжымға табыс тілейміз. Өсіп өркендей беріңіздер, үлкен рахмет айтамыз. Тәуліктің қай мезгілінде де тыным таппайтын телеарна ұжымы көзі қарақты көрерменді ақпараттық, сараптамалық, әлеуметтік танымдық бағдарламалар мен ұлттық құндылықты насихаттайтын хабарлар, туризмге, спортқа, кәсіпкерлікке ынталандырған жобалармен қуантады. Сондай-ақ түсірілім студиялары қазіргі заман талабына сай безендіріліп, заманауи құрылғылармен жарақтанған. Арнаның білім білігі мол мамандары талай байқауда топ жарып дараланған. Осы ретте телеарна талай тілшіні түлеткен үлкен мектеп екенін айта кеткен жөн. Телеарна мен үшін үлкен мектеп болды деп айталамын. Мен өзім бұған дейін қалалық телеарнада жұмыс істеп, кейін облыстық телеарнаға келіп, мен бір көк жиегім кеңігендей болды осы жерде. Мен облыстың көлеміне шығып, іссапарларға шығып, аудандардың, ауылдардың тыныс тірлігімен танысып, кәдімгі тілшілік өмірдің нағыз қиындығымен қызығын көрдім. Осы жерде үйрендім, одан кейін ары қарай да өзімнің қызметімді дамытып, қазір республикалық телеарнада жұмыс істеп жатырмын. Бірақ бұл Ақжайық телеарнасы, Ақжайық телеарнасының ұжымы әркез менің жүрегімде. Мерейтойға келген аға буын мен ұжым бірлесіп шаршақ көшеттерін отырғызды. Дәстүрлі шара ұрпақтар сабақтастығының жарқын көрінісі. Телеарнадағы тағылымды іс-шаралар атамекен өнер ордасындағы мерекелік концертке ұласты. Рауан Дәли, Әділбек Исақов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.